Алматыдағы Қазақстан-Ресей медицина университетін тәмамдаған 38 жас маман қалалық ауруханаларға жұмысқа орналасты. Бұл бастама саламатты Қазақстан бағдарламасының аясында жүзеге асып отыр. Өйткені бүгінде қаладағы емханаларда 90-ға жуық учаскелік, ал перзентханаларға 60 педиатр-неонатолог ауадай қажет. Мамандардың айтуынша, бұл әсіресе маусымдық аурулар өршитін кезеңде жиі байқалады. Кадр жетіспеушілігі мекеменің қызмет көрсету саласына тікелей әсер етеді. Денсау ұрпақ өсіру үшін заман талабына сай білімді, жауапкершілікті сезінетін мамандарды тарту мақсатында қалалық денсаулық сақтау басқармасы медициналық университеттер мен институттардың басшылығымен келіссөз жүргізген. Соның аясында педиатр факультетін бітірген мамандар бүгін қызмет орындарымен танысты. Университетті бітіріп отырған балалардың оқу білімі жоғары деңгейде деп ойлаймыз. Жаңағы өздерінің орын келіп істеген орындарында жаңағы өз жұмыстарын атқара біледі деп ойлаймыз. Еліміздің әрбір сәбиі, нәрестесі біздің болашағымыз, мемлекетіміздің бүткіл болашағы болып табылатындықтан осы салада шамам келгенше еліміздің, отанымыздың болашағына көмек көрсетуге өзімнің үлесімді қосуға, үлес алуымыз қосуға бар септігімді тигіземін.